Достар, сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен бірге десяточка салатын дайындайтын боламыз. Қазіргі уақытта жемістерін пісіп жатқан уақытта, сондықтан жемістер барлығымыз үйімізде бар. Енді бұл салат өте дәмді, біздің отбасымыз жақсы көріп жейді. Интернеттегі рецепттен бұл сәл өзгеше қылып жасалынады. Сондықтан бірге жасап көрейік. Қандай баклажан әдемі болып өскен. Баклажанымды жинап алдым. Қазір салат тураймын. Достар, мен қызанақ жинап алдым. Қазір жуып тазалап алып тураймын. Банкалар жуып қойдым. Енді стерилизовать етіп жемістерді турау керек. Банкаларды стерилизовать етіп жатырмын. Десяточка салатына 10 штук помидор, 10 баклажан алсам. 15 алсам, 15 помидор алам, 15 баклажан, 15 пияз, 15 сарымсақ толькасы. Солай есептеп аламыз. Жемістерімді жуып дайындап қойдым. Енді осыларды турау керек. Кастрюльдерімді бәрін, ыдыстарымды тазалап жудым. Столдарды сүрттім, бәрін сабынды сумен әдемілеп бәрін жуып алдым. Енді консервированияға кірісе берсем болады. Турап алдық. Мынандай баклажанымызды міне былай тураймыз. Осы екіге бөліп алып, енді осылай қылып турап шығамыз. Бұрышымызды да кубик қылып тураймыз. Осындай бөліктерге бөлеміз. Үлкенірек болғаны жақсы. Қуырған кезде кішкентай болып қалады. Не осылай кубик қылып турап аламыз. Бұрышымызды. Сосын мынандай ащы бұрыш қосамын. Кішкентай. Сіздер енді дәміне қарай өздеріңіз қоса бересіздер. Бізге қатты ащы ұнамайды, сондықтан осы бізге жеткілікті. Осылай кубик қылып тураймыз. Баклажанды суға салып алдым. Қап-қара су шықты. Суын сығып алып, кастрюльге май құйып қойғанмын. Рецептте барлық жемістерді осылай слой-слоймен салатты. Мен сәл басқашалау жасаймын. Баклажанды бірінші жеке қуырып аламын. Қуырылып, дәмді болады салат. 400 мг май құйдым. Енді плитаны қосып, ең көбіне қойдым. Қатты қызып алған соң ақырындап қуыра берем. Отын азайтып. Енді 15 сарымсақ керек, 15 пияз керек. Сарымсақты осылай тураймыз, достар. Пиязды полукольцами турап аламыз. Жемістердің барлығын қуырамыз. Баклажанды жеке қуырып алып едім ғой, араластырамын. Қазір сәл мынау қуырылған соң қызанақты салам. Кейін уже жақындағанда баклажанды салам. Жарты сағаттай тұштетуіміз керек. Салатым дайын болды. 5 минут қалған кезде 100 грамм қант салдым, 2 ас қасық тұз салдым и 9% уксустан 100 мг құйдым. Салатым дайын болды. Енді банкаларға құямын. Астын сәл қосып қойайын, суып қалмас үшін. Енді салатымызды банкаларға құямыз. Достар, міне осындай салат шықты. Бұл салатты біздің отбасымыз жақсы көріп жейді. Сіздерге де ұнайды деген сенімдеміз. Бұл салатты жеке қойсаңыздар да болады дастарханға, немесе ыстық тағамға қосымша қойсаңыздар болады. Достар, міне осындай салат менде шықты. 900 граммдық бір банка, 1 литрлік бір банка, қалғандары 800 граммдық банкалар. Барлығы 10 банка салат шықты. Дастархандарыңыз мол болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.